Үкімет ұлытау өңірін әлеуметтік экономикалық дамытудың 2022-2026 жылдарға арналған кешенді жоспарын бекітті. Оны жүзеге асыру үшін 1,4 триллион теңгеге жоқ инвестиция тарту жоспарлануда. Бұл әртүрлі салаларда 20-дан астам іс-шараны өткізуге мүмкіндік береді. Осылайша 9 жаңа зауыт пен өндірістік кешен, ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру және қайта өңдеу бойынша 11 инвестициялық жоба іске қосылады. Тұрғын үй проблемаларын шешу үшін шамамен 137 үйге немесе 1058 пәтерге әсер ететін Жезқазған қаласының тұрғын үй қорын жаңарту жүргізілетін болады. Сонымен қатар көлік инфрақұрылымы аясында темір жол вокзалы және әуежайдың ғимараты, оның ішінде ұшу-қону жолағын қайта жаңғыртылады. Бұдан басқа еліміздің басқа қалаларымен әуе қатынасының жаңа бағыттары ашылады деп болжануда. Сондай-ақ 400 шақырымға жуық автожолды салу, реконструкциялау және жөндеу жоспарлануда. Медициналық мекемелердің жетіспеушілігі мәселесін шешу үшін 5 денсаулық сақтау нысанын салу және күрделі жөндеу қарастырылған. Білім саласында 880 орындық 4 жаңа балабақша мен 1100 орындық 4 оқушылар сарайын іске қосу жоспарланып, мемлекеттік техникалық университет салу мәселесі пысықталады. Мәдениет және спорт саласында 6 мәдениет нысаны салынып және қайта жаңғыртылмақ. 26 жылға қарай өнеркәсіптің көлемі 41%-ға, оның ішінде өңдеу өнеркәсіптің көлемі 35%-ға өсу қамтамасыз етілетін болады. Негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 3,7 асса, есе, ал шағын орта бизнес субъектілерінің өнімі шығаруы 2,5 есе өседі. 9,5 астам жұмыс орны құру және 1 триллионнан теңгені астам жеке инвестиция тарту мультипликативті әсер береді деп күтілуде. Премьер-министр Ұлытаудың металлургия, химия, жеңіл өнеркәсіп және машин жасау салаларын дамыту үшін айтарлықтай әлеуеті бар екенін атап өтті. Облыста толық өндірістік циклге ие Қазақстандағы ең ірі мыс өндіруші зауыты бар. Энергетика саласында Жезқазған қаласында жылу электр орталығы 2 салынады және Сәтбаев қаласындағы нөмірі 1-ші жылу орталығы жаңартылмақ. Кәсіпкерлікті дамытуды ынталандыру үшін Жезқазғанда көтерме сауда орталығы 3 қонақ үй кешені мен демалыс үйі де бой көтеретін болады. Кешенді жоспарды орындау жаңа облыстың дамуына айтарлықтай серпін береді және өңір халқының әл-ауқатын арттыруға жағдай жасайды. Жеке инвестициялар есебінен орташа қуатты мұнай өңдеу зауыты, биоэлектр станциясы мен химия зауыты салынатын болады. Энергетика саласында номер 2-ші Жезқазған жылу электр станциясын салу және Сәтбаев қаласында номер 1-ші жылу станциясын жаңғырту көзделіп отыр. Кәсіпкерлікті дамыту үшін Жезқазғанда көтерме тарату орталығы, 3 қонақ үй кешені, демалыс үйі салынады. Еске салайық, Ұлытау өңірі Қазақстан картасында алғаш рет 2022 жылы пайда болды. Ал қарапайым қала статусындағы Жезқазған облыс орталығына айналды. Енді мұндағы өзекті мәселелер кезең-кезеңмен шешімін табатын болады. Ақмола облысының тұрғыны облыс аумағында тиісті құжаттарсыз темекі өнімдерін сатумен айналысқан. Ағымдағы жылдың наурыз маусым айлары аралығында Гүлиев деген азамат тауардың сапасы мен шығу тегін растайтын құжаттарсыз темекі өнімін сатып алып, оны Астанадағы базарлардың біріндегі контейнерде сақтап, Ақмола облысының Ақкөл қаласында жалпы сомасы 775 000 теңгеге тауар сатып үлгерген. Контрафактілі темекі бұйымдары бар автокөлік тауарды Астанадан Ерейментау қаласына тасымалдау кезінде ұсталды. Жоспар бойынша оны бөлшек сауда дүкендері арқылы өткізбек болған. Көлік құралын тексеру барысында жалпы саны 34,5 қорап темекі бұйымдары табылып, тәркіленді. Өңірлік мемлекеттік кірістер департаментінің қорытындысына сәйкес тәркіленген 37,150 қорап акцизделуге тиісті темекі өнімдердің жалпы құны 22 миллион теңгені құрап отыр. Қаржылық мониторинг агенттігінің Ақмола облысы бойынша департаменті сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Сот үкімімен Гулиевке 1 жыл бас бостандығын шектеу түріндегі жаза тағайындалды. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың немере інісі Қайрат Сатыбалдыұлы мен басқа да адамдарға қатысты қылмыстық жолмен алынған ақшаны және өзге де мүлікті заңдастыру фактілері бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жалғасып жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің хабарлауынша Қайрат Сатыбалдыұлының шетелдегі құны 230 миллион ақш долларынан асатын асыл тастары мен зергерлік бұйымдары елге қайтарылды. Жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде алыс шетелдерде фигуранттарға тиесілі құны 230 миллион ақш долларынан асатын мемлекет кірісіне айналдырылған эксклюзивті асыл тастар мен зергерлік бұйымдар орнатылып елге қайтарылды. Сонымен қатар Сатыбалдыұлының шетелдік бағалы қағаздарға 300 миллион ақш долларын салу фактісі анықталды. Көрсетілген сома жақын арада Қазақстан бюджетіне қайтарылады.
Осылайша агенттік заңсыз шетел асқан капиталды елге қайтару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп хабарлайды. Еске сала кетейік, сот шешімімен Қайрат Сатыбалдыұлы 6 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Сатыбалдыұлы және оның сыбайластары Қазақтелеком акционерлік қоғамы мен көліктік сервис орталығы акционерлік қоғамының қаражатын аса ірі көлемде ұрлау фактілері бойынша сотталды. Жемқорлықпен күрес агенттігі Қайраттың басқа да қылмыстарға қатыстылығы бойынша тергеуді жалғастыра бермек. Қазақстанда интернет сапасы нашарлады, әлеуметтік желілер ашылмай, кейбір бұқаралық ақпарат құралдарының сайттары бұғатталып, жалпы интернет сапасына қатысты шағым көбейіп кетті. Цифрлық даму министрі Бағдат Мусин бұған 29 қыркүйектегі кибер шабуыл әсер етіп отыр дейді. Өздеріңізге мәлім, мемлекеттік техникалық қызмет Қазақстанның инфрақұрылымына жаппай шабуылдар тіркелгенін хабарлады. Бір айдың ішінде 20 миллионға жуық кибер шабуылға тойтарыс берілді деген еді аталмыш ұйым. Цифрлы Қазақстанды жасап жатқан министр Мусин сол кибер шабуылдардың салдарын толық жойғанша интернет сапасына қатысты ақаулар орын алып тұратын болады дейді. Кибер шабуылға төтеп беру үшін жағдайымызды түзету керекпіз. Сондықтан сол түзету жағдайларын жүргізу кезінде кішкене ақаулықтар болуы мүмкін. Бірақ кішкене күту керек. Ол енді кішкене ақаулықтар жаңа бізде мынау кибер шабуылдар көбейіп кетсе, инфрақұрылымымыз құрып қалса, онда мүлдем жұмыс істемей қалуы мүмкін. Сондықтан осылай кішкене жаңа ақаулықтар болады, бірақ жалпы алғанда енді интернет жұмыс істеп тұр ғой, интернет жоқ деп айтуға болмайды. Қазір мемлекеттік техникалық қызмет Қазақстанның барлық ресурстарын қорғауды қамтамасыз ету жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бұл тек мемлекеттік инфрақұрылымды ғана емес, бүкіл инфрақұрылымды қорғау үшін жасалады дейді министр. Алайда еліміздің инфрақұрылымына кибер шабуылдар жасағандар кім? Қай елден келген қауіп? Нақты қай органдарға кибер шабуыл жасалды? Қазір жаппай шабуылдар тоқтады ба? Бұл сұрақтарға министр жауап бере алмады. Мен оған жаңғы ешқандай ақпарат бере алмаймын, өйткені менде ақпарат ондай жоқ. Не үшін кім оны жасады? Жаңа сырттан қай елдерден ол ақпараттың барлығы мынау жаңа сол мекеменің ішінде жаңа талқыланып жатыр. Өзінің құзырына кірмейтін сұраққа жауап бере алмаған Мусин жауапты ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты ұйымнан алыңыздар деп жөн сілтеді. Ақтөбеде гараж кооперативі төңірегінде жанжал өршіп тұр. 6 айдан бері тұрғындар сотта өз мүдделерін қорғаумен әлек. Сот істі қарап жатқанда құрылыс компаниясы көпқабатты үй салуға кірісіп, гараждардың бір бөлігін қиратып тастаған. Валентина Мацуктың айтуынша, оның марқұм күйеуі бұл гаражды 80-ші жылдардың басында салған. Көптеген жылдар бойы бұл жер отбасының қоймасына айналған. Мұнда заттар тіпті маринатталған қияр, қызанақ сынды көкөністерге арналған жер төле де бар. Два раза пыталась выкупить и два раза. Мен екі рет сатып алуға тырыстым, бірақ екеуінде де маған рұқсат бермеді. Бұл қандай негізде болып жатыр? Неліктен бізге өзіміз салған жерді жекешелендіруге рұқсат бермейді? Мамыр айында гараж есіктері қиратылып, шатырларын кранмен бөлшектей бастапты. Барлығы 20 ғимарат бұзылған. Осы жағдайдан кейін тұрғындар бірігіп, әкімдікті сотқа беріпті. Здесь на территории кооператива үш гараж заңсыз бөлшектелді. Ол аумақты қоршап тастады. Ол аумақта шамамен 10 шақты гараж қалды. Судья әкімдікке жерді сіздер бөлдіңіздер ме деп сұрақ қойды. Олар біз емес деді. Сонда бұл заңсыз құрылыс болып шыққаны ғой. Бұл кооперативте шамамен 1,5 мың гараж бар. Олардың жартысы жекешелендірілген. Құрылыс салушы тек 30 ғимаратта сатып алған. Дайте людям, пусть пользуются. Қазақстанда жер жеткілікті ғой. Берсін адамдарға, пайдалансын. Егер жерді сатып алу мүмкін болмаса, 3-5 жылға жалға берсін. Гараж кооперативі батыс екі шағын ауданының салынуына кедергі келтіруде дейді әкімдік. Шенеуніктердің айтуынша, бұл жерде көпқабатты үй салу жоспарлануда, бірақ гараждарды ешкім күштеп тартып алмайды. Жеке инвестордың өзі баға туралы келісіп, жерді иелерінен сатып алады. Гараждардың иелері өздері құқықтары бар. Ол гаражды сату немесе сатпай жағдайда ол кезде олар өздері бұл жерде шешім қабылдайды. Ақтөбенің бас жоспары бойынша гараж кооперативтері түбінде сүрілмек. Жер қазірдің өзінде бірнеше учаскелерге бөлінген. Олардың жартысына тұрғын үй кешендері салынады. Мұнаймен ластанған судың ағысы Ақтөбе облысындағы кен орнында орын алды. Жалпы аумақ 3168 шаршы метрді құрап отыр. Оқиға туралы экология департаментіне СНПС Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамы мұнай өндіруші компаниясы хабарлады. Ол жерден мұнайдың атқылап жатқаны туралы айтылғанымен компания еш шара қолданбапты. Салдарынан кен қияқ нефт МГДУ 197 ұңғыма учаскесінде авариялық жағдай туындаған. Онда негізгі бөлшекшенің дәнекелеу тігісі үзіліпті. Апат болған жерді тексеру барысында ұңғымадан мұнаймен ластанған судың ағуы орын алғаны анықталды. Апатты жоюмен Ақберен жауапкершілігі шектеулі серіктесі арнайы мамандарларын айналысып жатқандығы белгілі болды. Бүгінгі таңда сынама алынды.
Енді департамент тарапынан жоспардан тыс экологиялық тексеріс тағайындалуда. Осы жағдай бойынша СМПС акционер қоғамына тексеріс ашылып жүргізіледі. Маңғыстауда құс фабрикасы 200 мыңға жуық мекеннен айырылуы мүмкін. Кәсіпорын басшысының айтуынша 300 тоннадан астам жем 3 күн бұрын жеткізілуі керек екен. Қазір басшылық үй құстарының қырылып қалмауының алдын алу жолдарын қарастыруда. Спящий режим, қазір светін өшіріп тастап, тек ұстап отырмыз, жем келгенше уақыт созудың амалы. 2-3 күн ұстай аламыз тек қана. 2-3 күннің ішінде бұлар уже падеж көбейеді, то есть өлетін нелер ішіндегі. Сонымен мекеменің минусқа кетіп, банкротқа ұшырау қапері бар. Түпқараған ауданындағы құс фабрикасы өткен жылдың жазында ашылды. Жылына 5000 тонна тауық етін өндіруге қабілетті. Ай сайын 400 тонна өнім шығара отырып, аймақ 50% құс етімен қамтамасыз етілген. Облыс шалға жерде орналасқандықтан құс азығына кәсіпорын солтүстік және шығыс Қазақстан облыстарынан вагондарға тапсырыс береді. Тауықтар өспей қалады, то есть сатуымыз түседі. Ал бізде аграрлық несие корпорациясының алдында өзіміздің обязанностьымыз бар. Ол айына бір 200 миллионның үстінде несие төлеп отырмыз. Ол несиені де төлей алмай қалайын деп отырмыз. Келесі желтоқсан айында 300 миллион несиеміз тұр. Құс фабрикасындағы қиын жағдайға жергілікті билік өкілдері түсініктеме берді. Бұл мәселе бізге олар Ақтауырының мамандары арқылы ешқандай да хабарласқан жоқ. Бұл мәселе жөнінде жем келмей атыр деген мәселе. Енді міне жаңа естіп, бірақ енді өзіміз осыны қазірден бастап қолға алып, жаңағы темір жолдың нелеріне, басшыларына шығып, осыны шешу жағын қарастырамыз. Компания қазір өз өнімдерінің соңғы партиясын жөнелтуге дайындайды. Егер де бұл мәселе шешімін таппаса, алдағы күндері құстар жаппай қырылып, жүзден астам адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Ауа райының қолайсыздығына байланысты облыстың бірнеше тұрғыны жол апатынан зардап шекті. Жол көлік оқиғасы 1 қараша күні Подстёпное Елек тас жолының 67 шақырымында орын алды. Лада Ларгус маркалы автокөлік жүргізушісі рөлге ие бола алмай, қарсы бағытта келе жатқан машинамен соқтығысқан. Салдарынан ВИЗ 23-46-10 автокөлігінің 1986 жылы туған жүргізушісі оң жақ жамбас сүйегінің сынуы диагнозымен облыстық клиникалық ауруханаға жеткізілді. Сондай-ақ Лада Ларгус көлігінде болған кәмелетке толмаған жасөспірім облыстық балалар ауруханасына жолданды. Сол жақ қабырғасына зақым келген 28 жасар жолаушы медициналық көмек алғаннан кейін үйіне жіберілді. Құқық қорғау органдары оқиға бойынша тергеу жұмыстарын бастады. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті барлық жүргізушілер мен жолаушыларға ауа райының өзгеруіне байланысты жол ережелерін қатаң сақтап, жолда абай болып, автокөліктен дөңгелегін ауыстыру қажеттігін және де ауа райының қолайсыздығына байланысты алыс жолға шықпауын ескертеді. Астанада Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымының оқыту, тәрбиелеу, жақсы көру Қазақстандағы балалар жылы атты 13-ші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Оның аясында жас мұғалімнің кәсіби дамуы, мектепте жайлы орта құру, инклюзивті және дербестендірілген оқыту, цифрлық мұғалімнің миссиясы және білім беру процесіне жасанды интеллекті енгізу секілді заман сұранысына сай бағыттар қамтылды. Осыған орай елордаға әлемдік білім беру саласының ең танымал өкілдері табан тіреді. Финляндия, Корея, Жапония және Оксфорд, Кембридж университетінің ғылыми қызметкерлері тұжырымымен бөлісті. Жасанды интеллект жайында да сөз қозғаймын. Жасанды интеллекттің дәстүрлі оқыту формасымен қалай үйлесім табатыны туралы айтамын. Мен Назарбаев зияткерлік мектептерімен таныспын. Біз Күләш Шәмшидиновамен жақсы таныспыз. Біз оны Кореяға білім беру қауымдастығының мүшесі ретінде шақырдық. Назарбаев зияткерлік мектептерінің тәжірибесі оңтүстік Корея мектептерінің тәжірибесімен ұқсас. Ұйымдастырушылардың айтуынша, халықаралық конференцияның басты сипаттамасы қазіргі білім берудегі негізгі трендтердегі тәжірибелік тұрғыдан назар аудару. Мәселен, Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы басқарма төрайымы Күләш Шәмшиденова өзгермелі әлемде балаларды жан-жақты дамыту баяндамасында басты ерекшелікті айқындаса, болашақ жолы заманауи үрдістерді қабылдау атты ең күрделі тақырыпты финляндиялық өкіл Дэвид Марш талдады. Ол халықаралық сарапшылар тобының құрамында Қазақстан мұғалімінің кәсіби стандартын жасауда нишпен серіктестікте жұмыс істеген. Біз жаңа бағдарламалар ойлап тауып зияткерлік мектеп қызметкерлеріне білім береміз. Сондықтан мен жаңа ақпарат беру үшін емес, серіктестікте болып жасалған жұмыстардың нәтижесін көруге келдім. Қазақстан мен Финляндияның білім берудегі ұқсастығы мынада. Бізде шетелдік тәжірибені түбегейлі енгізбей, оны отандық бағдарламалармен ұштастыруға тырысамыз.
Конференция аясында Назарбаев зияткерлік мектепкері дербес білім беру ұйымына RCSC сертификаты табысталды. Нидерландының сараптама және сертификаттау зерттеу орталығының директоры Арнольд Брауэр бұл сертификатта Ништің әлемдік білім берудегі жаңаша мойындалуы. Ол әділдіктің, сенімділіктің, объективтіліктің жоғары стандарттарын, сондай-ақ конкурстық іріктеу жүйесінің халықаралық талаптарға сәйкестігін растайды деп атап өтті.